Салам, жүректен атқан жалынды, арнаймын саған әнімді, барымды. Туған жер, туып өскен жерім ай, топырағың тартады ай, алыстағы елім ай, елім ай. Ахау, жерім ай, туып өскен жерім ай, топырағың тартады ай, алыстағы елім ай, елім ай. Басқа жерлерде білесің ғой. Тілегіміз бір, ниетіміз бір, сүйікті жиналып қалған екенбіз бәріміз. Иә, осы ертеңгі болатын асымызды аман есен тарқатайық. Әрқашан осы ауылдың келіп тұрайық, жақсы күндерде келейік, тойларға келейік. Осы үйде, қайын үйінде тойлар болсын. Баласы үйленіп, тойға келейік. Дастархан ашық болсын. Ой, әумин, әумин, әумин. Сен де ойламай тұрсың қайныңа? Тоқта енді, Гүлнар айтып берсін да. А? Гүлнар айт. Кетенің қызы жырау ғой бұл. Дәуреннің тойы. Давай. Осы тойдан иә, мына дастархандарыңыз ашық болсын, үйіңізде той болсын, ел тыныш болсын, мына барыс келіс мәңгі болсын, барлық тойдың куәсі болып, дастарханыңыз тойға жайылсын, жақсы күндерде отырайық. Әумин. Барлығыңызға берейін деп жатқан садақаларыңыз қабыл болсын, Әумин. ниеттеріңіз қабыл болсын барлығы. Енді аман Кім қалды? Сөйлемеді. Жоқ, мен өкпелемеймін, менде өкпе жоқ. Түк жоқ. Түк жоқ, өзің, өзің, өзің. Иә, өзім жақсы. Өзің, өзің, өзің сөйле. Өзің сөйле. Ол әдемілеп тұрып түсіріп жатырмын ғой мен. Айт. Неге? Видеоға. А. Үш тоғайға жіберемін қазір. А, не дейміз? Амандық, саулық, уақыт қоштық, сүрілдік. Не, келіп жатсыздар ғой барлығыңыз. Қазақстаннан келіп жатсыздар, келген қадамдарға нұр жаусын. Бақытты болыңыздар. Одан қала берді ма, бәріміз ана ниет қылып ғой. Ниеттеріміз қабыл болсын, мұраттарымыз асыл болсын. Ғабекеңнің дастарханы бұдан да кеңінен жайрай берсін жаңа. Айғыз айтып кетті ғой жаңа, немере көрді. Шөбере, шөпшек көргенсің, Ғабеке. Солардың қызына тоймай Ғабекеңе жүре беріңдер. Әумин. Мынау айта берсек, әңгіме болып қойды. Тек жақсылықта жақсы күнге келіп басайық. О, шапалақ, ту шапалақ, ту шапалақ. Мен айтпаймын. Айт, айт, айт. Қой, айтпаймын. И, кетелер жырау болады ғой. Дәурен болғанда айтатын еді, мақтан қойсаң, бастасыз оған. Кетелер жырау болады ғой, айт. Білмесем қайтесің. А? Білмесем қайтесің. Ама өзің айтайын, өзің айтайын. Не, мен тос айтайын ба не? Иә. Ертең бәрін көреміз ғой оларды. Әмин. Қонақсың ғой келген. Шетел Не дейміз, не? Әйтеуір мына нағашыларымыздың өткізіп жатқан тойы құтты болсын. Мынау ниет етіп келіп жатқан бір неміз ғой әйтеуір. Жаңағы үш тоғайдың жасайын деп жатқан садақасы да қабыл болсын, ниеттер қабыл болсын. Мынау Ғаппар ағамыздың үйіне осы дастархан әрқашанда тойға жайылсын. Әумин. Тек осы үйге той деп келейік, қуаныш деп келейік. Енді Дәурен үйленді деп келейік та. Сол Дәурен үйленген бойдан барады ғой Қазақстанға. Ауырмаңдар, Қалида екеуіңіз. Шаршамай шапқылап жүгіріп жүре беріңіздер осында қонақтардың алдында. Сол Дәурен үйлендірсе болды Сол шығар. сен Мәкең алып қой. Алдым, мен алып қойдым. Ал, көрейін. Иә, Күнсұлу бар екен. Ағам сөйледі ме? Әбжаппар ағам сөйлеген жоқ. Үйегесі, үйегесі екеуі бір үш күн сөйлейін деп тұр, иә. Иә, айтыңыз. Ғаппар, Күнсұлу, Ау. Қалида, еңбек қылып жүрген Қалиданың да шақырып төртеу қосып. А, қазір. Ана келіні кафеде қызмет қылып жатыр. Келіні кафеде қызмет қылып жатыр. Екі балаға қарап не жатыр, тамақ беріп жатыр. Алла осы айтқан тілектеріңіздің бәрін қабыл етті, Алла. Әумин. Барлығымызға да жұғысты болсын. Нағашыларымыздың тойын аман есен өткізіп, барлығымызға осы тойлар жұғысты болсын, нәсіп болсын. Деніміз сау, уақытымыз қош болсын әрдайым. Осы біреу біреумізге той деп, томалақ деп қарым қатынас қыла берейік. Әумин. Жаратқан Алла осы қадамдарыңызға нұр болсын, дендеріңіз сау, уақыттарыңыз қош болып әрдайым дүниеміз тыныш болсын, еліміз аман болсын. Балдардың осы немерелердің арқасында күліп ойнап өсіп, біреу біреумізге қарым қатынас қылып жүре берейік. Әумин. Дендеріңіз сау, уақыттарыңыз қош болсын әрдайым. Рахмет. Әумин. Бәрін Алла тағала қабыл етсін. Таққа сен де қош келдің. Күнсұлу айт. Шайларың бар ма? Айт. Ал, Күнсұлу өзің айт. Өкпелемеймін ғой ана даладан келген адамдар. Мына нағашыларымыздың тойлары аман есен өтті, құтты болсын. Тойлар тойға жалғаса берсін. Келгендеріңіз үшін үлкен рахмет, қадамдарыңызға нұр жаусын. Мына келіп жатқан зираттарыңыз қабыл болсын. Әумин. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Қабыл етті, Алла. Дастархандарымыз кеңінен жайылсын, шырақтардың Қалиданың үйленде той бола берсін, Дәуреніміз үйленіп, 2024 жақсы жыл болсын. Әумин. Алға береке жалғас. Так. Не дейміз, осы айтылып жатқан тілектердің бәрі қабыл болсын. Әумин. Еліміз тыныш болсын, деніміз сау болсын. Мына дастарханымыз әрдайым төгін шашын осындай жақсы күндерімізге, тойларымызға жайылсын. Әумин. Міне Сонша жерден келіп жатсыздар. Нағашыларымыздың тойы деп, садақа деп, осы себепші мына той тойға ұласа берсін нағашыларымыздың тойлары. Себепші мына балдарымыз бақытты болсын, өссін, өнсін, өмірде ешқандай жаманшылық көрмесін. Осы сіздер құсап үлкен ата әже болсын оларға. Ендігі жылы нәсіп болса, солардың